Саламатсыздар ма, Азаттық жаһан жаңалықтарын ұсынады. Бүгін көретін бас тақырыптар мынадай болмақ. Грузиядағы парламент сайлауында либералдар билік басындағы социалистерден жеңіліп қалды. АҚШ-тағы президент болуға кандидаттардың теледебаты ашық айыптауға ұласты. Франция халықаралық соттан Сириядағы Ресейге қатысты соғыс қылмыстарын тексеруді сұрамақ. Грузияда сенбі күні өткен парламент сайлауының түпкілікті нәтижелері жария болды. Билік басындағы Грузия арманатты социалистер партиясы кезінде Михаил Саакашвили құрған бір тұтас ұлттық қозғалыстан тағы үстем түсті. Орталық сайлау комиссиясы бюллетендердің 80%-дан астамын санап болысымен Грузия арманы коалициясының 50%-ға жуық, ал бір тұтас ұлттық қозғалыстың 26% дауыс иеленгенін мәлім етті. Грузия арманының жетекшісі премьер-министр Георгий Квирикашвили жеңетіндерін білгендерін, өйткені экономикалық даму мен адам құқықтарын сақтауға күш салып келгендерін айтты. Бұл партияны 2012 жылы жергілікті миллиардер кәсіпкер Бидзина Иванишвили құрған. Бұл үкімет кезінде бір тұтас ұлттық қозғалысты бастап, елде демократиялық реформа жасаған Михаил Саакашвилидің үстінен 4 қылмыстық іс қозғап, елден қуған. Қозғалыстың қазіргі басшысы Давид Бакрадзе саяси қарсыластары сайлаушыларды қорқытып үркітуге бейім деп санайды. Бұл екі партиядан басқа саяси ұйымдар 5%-дық межеге жетпей қалды. Халықаралық ұйымдар Грузиядағы сайлаудың ашық, әділ өткенін хабарлады. Жексенбі кешкісін өткен АҚШ президенті болудың үміткер екі негізгі кандидаттың теледебаты эмоциямен айыптауға толы диалогқа айналды. Өткен аптада 10 шақты жыл бұрынғы әйелдер туралы анай әңгімесінің видеосы жарияланып кеткен Дональд Трамп қарсыласы Хиллари Клинтонға емес, оның күйеуі АҚШ-тың бұрынғы президенті Билл Клинтонға көбірек шүйлікті. Тіпті дебат басталмай жатып, арнайы баспасөз мәслихатын өткізіп, оған кезінде өздерін Билл Клинтоннан сексуалдық зәбір көрдік деп сипаттаған бірнеше әйелді ертіп келді. Сент-Луис қаласында ұйымдастырылған теледебат кезінде Хиллари Клинтон бұған дейінгі республикашыл қарсыластарының ел басқару туралы стратегияларымен я принциптерімен келіспей дауласқанын, бірақ Дональд Трамптың олардан бөлек екенін, мұндай бейпіл ауыз жауапсыз адамдық президент қызметіне мүлдем жарамсыз деп танитынын мәлімдеді. Трамп 20 шақты жыл салық төлемеу туралы айыптауға қатысты бұрынғы уәжін қайталап, кәсіпкер ретінде салық туралы заңның барлық мүмкіндіктерін пайдаланғанын айтты. Миллиардер кандидат бұл айыптауды қарсыласына бұрып, Хиллари Клинтонның демеушілері де дәл өзі сияқты салықты айналып өту жолдарын жаппай қолданады деп мәлімдеді. Келесі соңғы дебат қазанның 19-ында, ал президент сайлауы қарашаның 8-і өтеді. Францияның сыртқы істер министрі дүйсенбі күні Ресей әскері қатысып жатқан Сириядағы қанды қақтығыстар бойынша соғыс қылмыстарын тексеру туралы Париждің халықаралық сотқа өтініш түсіретінін мәлімдеді. Франс Интер мемлекеттік радиосына сұхбат беріп отырып, Францияның сыртқы істер министрі Жан-Марк Эро Сириядағы кейбір іс-әрекеттерде соғыс қылмыстарының сипаты бар екенін айтып қалды. Журналист: «Ресейді соғыс қылмыстарын жасады деп айыптап отырсыз ба?» деп сұрағанда Эро соғыс қылмыстары жасалғанын, ол туралы Біріккен Ұлттар Ұйымының бас хатшысы да айтқанын атап өтті. Эроның сөзінше, Франция халықаралық қылмыстық соттың бас айыптаушысымен тергеу бастау жайын пысықтамақ. Ресей былтырғы қыркүйек айында Сирияға әскери әуе күштерін жіберіп, президент Башар Асадтың үкімет әскерімен бірге оппозициялық көтерілісшілер тұратын аймақтар мен қалаларды бомбалап жатыр. Бұл Совет одағы құлағалы бері Ресейдің постсоветтік кеңістіктен тыс жердегі қарулы қақтығысқа бірінші рет араласуы. Дүйсенбі күні Түркия билігі тамыз айынан бері елдің оңтүстік шығыс аймағында 400-ден астам күрд содырын атып өлтіргендерін жариялады. Анкара мен автономия талап етуші Күрдістан жұмысшы партиясының арасы соңғы жылы шиеленісіп кетіп, содырлардың полиция мен әскерге шабуыл жасауы жиілеген. Күрд содырлары жексенбі күні Семдинли қаласындағы түркиялық әскери бекетке шабуыл жасап, 18 адам қаза тапқан еді. Бір күннен соң Анкара тамыздан бері 417 күрд содырының көзін жойғанын мәлімдеді. Түркия үкіметінің ақпараты бойынша Күрдістан жұмысшы партиясының жангешті шабуылын ұйымдастыру мен бомба жару бойынша іс-қимыл аясы тарыла түскен. Осы уақыт ішінде Түркия тарапынан 88 сарбаз өліп, 152-сі жараланған. Балалардың күндіз-түні смартфоннан көз алмай мониторға телміріп отыратынан шаршаған индонезиялық бір мектеп дәстүрлі ойындарды дамытуды қолға алыпты.
Джакартаның батысындағы мына бір мектепте оқушыларды дәстүрлі ұлттық ойындарға қайта баулу процесі жүріп жатыр. Ата-аналар мен мұғалімдер бірігіп, балаларды смартфон мен монитордан ажыратып, ойын жазу үшін ойын алаңына шығаруға күш салған. Оқушылар үшін кейбір ұлттық ойын заттары раритетке айналған бейтаныс дүние болып көрінеді. Пилар Банкса орта мектебінің директоры Аугустинос видео ойындарға әбден үйреніп алған балаларға ұлттық ойындарды қайта таныстырып жатырмыз дейді. Мұны естіген жергілікті Богор қаласының мэрі балаларға покемонды ұмыттыру үшін арнайы дәстүрлі ойындар паркын жаңартып берген. Дүйсен бүгінгі дүние осындай кейіпте көзге түсті. Тағы жүздескенше сау болыңыздар.